Men осы ауылдың байырғы тұрғыны, ата-бабамыз осы жерден туып өскен, өзімізде солай Құрмашев Нығметолла. Мынау музейге сый акциясы дейтін жүріп жатыр екен, біздің ауылдағы музейге. Сол бойынша көненің көздері, жәдігерлер бір үйде тұрғанша, олар музейде тұрғаны дұрыс болар деген қорытындыға келіп, мынау өткен ғасырдың 40 жылдың аяғы 50 жылдың басында жасалған кебеже. Бұл менің нағашы жеңгем Исақұлова Хабиба деген жеңгемнің жасауымен келген дүние еді. Ана бір жылдар жұмыс бабымен Ақтауға қарай көшкенде осыны маған тастап кеткен. Енді бұл үйде босқа тұрғанша, онан да келді кетті кісілердің назарында болсын деген оймен сіздерге ұсынып жатырмын.